Армыз көрермен, тікелей эфирде ақпарат студияда Дархан Рахымжан, сурда аудармада Шырын Жанғабыл. Риддердегі жылу электр орталығының бұрынғы басшыларының үстінен қылмыстық іс қозғалды. Қаржы мониторинг агенттігі ақпаратты растап отыр. Кәсіпорында қызмет еткен лауазымды тұлғалардың санды күтіп ұстауға әрі жөндеу жұмыстарын жүргізуге бөлінген қаражатты жымқырды деген күдік келінген. Агенттік лауазымды тұлғалардың үстінен қылмыстық іс қозғалғанын растағанымен тергеуге алынғандардың аты-жөнін айтпады. Келтірілген шығынның көлемі жайлы ақпарат әзірге белгісіз. Еске салайық, Шығыс Қазақстан облысындағы Риддер жылыту орталығында апат былтыр қарашада орын алған еді. Аталған орталықты жөндеуге бүгінде 8 мердігер ұйым жұмылдырылды. Жөндеу жұмыстарының жалпы сомасы 8,3 миллиард теңгені құрайды. Мұны аймақта жүрген энергетика министрі жергілікті тұрғындармен кездесуде айтты. Астанада соққыға жығылған қырғызстандық азаматқа Қазақстандағы Қырғыз Республикасының елшілігі қажетті консулды құқықтық көмек көрсетті. Сондай-ақ бұл істі көрші елдің сыртқы істер министрлігі бақылауға алған. Бұл туралы аталған ведомствоның ресми сайтында жарияланды. Еске сала кетейік, елордадағы сауда орталықтарының бірінде боксшы Бейбіт Шүменов қолында баласы бар ер адаммен ерегісіп, артынша жұдырығын ала жүгірген. Бұл жайт қоғамда қызу талқыға түсті. Қазір бұзақылық бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Ал Қарағанды облысының Топар кентіндегі жылыжай жұмысшыларына бірнеше айдан бері зейнетақы мен медициналық сақтандыру жарналары аударылмаған. Салдарынан жұрт тегін ем-домнан қағылып, несие де рәсімдей алмай жүр. Алайда жұмыс беруші тарап бұл міндетті төлемдерді жалақыдан үнемі ұстап отырған. Ал келеңсіздікті түсіндіруін талап еткен жылыжай еңбеккерлеріне басшылық ұнамаса өз еркіңмен жұмыстан шық деп жауап беріпті. Мында жетіскеніміздің жүргеніміз жоқ. И басымызда біздің дұрыс үйімізде жоқ, например, біз басымызда қаншама кредитіміз бар. Тревит еткеніміз үшін ақшамызды, пенсионымызды, страховкамызды біз оларға ұнағамыз жоқ, жұмыстан кетіңдер депті бізге кеше. Алайда жылжай басшылығы жұмысшылардың сөзін жоққа шығарып отыр. Айтуларынша, зейнетақы мен міндетті медициналық сақтандыруға 7 ай емес, 2 ай ғана қаражат аударылмаған. Жақын арада ол қарызды түгел өтейтіндерін жеткізді. Жалпы мамыр мен тамыз ай аралығында жылда осы мәселе туындайды. Жиналған берешекті күзде өнім алып, сауда жүрген кезде аударатынбыз, дейді жылжайдың жауаптылары. Жамбылдағы шойын жолдар бойында заңсыз өткелдер көбейіп барады. Салдарынан адамдар ажал құшып, малдардың мертігуі азаймай тұр. Темір жолды кесіп өтушілер кесірінен соңғы бір жылда 70-ке жуық оқиға тіркелген. 7 адам қайтыс болған. Оқыс оқиғалар Ақшолақ, Тараз, Түлкібас стансалары арасында жиі болады. Бүгінде осы аралықты қамтитын ұзындығы 362 шақырым шойын жолда 30-дан астам заңсыз өткел бар. Ауыл азаматтары жол жиегіндегі қоршауларды бұзып тастаған, сондықтан желілік полиция темір жол бойындағы тұрғындарға түсіндіру жұмыстарын бастады. Сондай-ақ олар қоршау қоюға, дыбыстық сигналдар орнатуға темір жол тарапының асықпайтынын айтады. Өткелдердің дұрысталмауы, тәртіпке келтірілмеуі, бұл деген жаңа міне біздің теміржол басшылары осы адамдардың қауіпсіздігін теміржолда қауіпсіз сақтаудағы негізгі шаруаның орындамауы болып отыр. Әлі созбалаңға салып келе жатыр. Енді осы мәселені біз ары қарай да әлі көтереміз. Ауыл әйелдері бизнеске ден қоя бастады. Соңғы 10 жыл шамасында елімізде 60 мыңнан аса қыз келіншектер арнайы курстардан өткен. Бүгін Ақтөбеде ұйымдастырылған форумда кәсіпкерлік саласын дамыту мемлекеттен берілетін қолдау шаралары сөз болды. Форумға Ақтөбе, Атырау, Батыс Қазақстан және Маңғыстау облыстарынан келген әйелдер қатысып жатыр. Олар өз тәжірибелерімен бөлісіп, кәсіпкерлік пен ауыл шаруашылығы саласындағы жаңашылдықтар жөнінде пікір алмасты. Мәселен, биыл Ақтөбе облысында ауыл аманаты жобасы жүзеге асуда. Ауыл тұрғындары, оның ішінде әйелдер 2,5%-бен несие алып, үйінде отырып пайда табуға болады. Қазірдің өзінде ондаған тұрғын бағдарламаның игілігін көріп отыр. Несие алған болатынмын, 5 миллион 500. Ол несиені мен қазіргі таңда өзімнің кондитер өнімімді шығару үшін пайдаланып отырмын. Мен осы кондитер өнімімен айналысқаныма 5 жылдай уақыт болды. Сол кондитер өнімін әрі қарай дамытып, ауылымның 1,5 миллионға жуық халқын қамтамасыз етіп отырмын. Қазіргі таңда қоластымда 4 жұмысшы қыз бар.
Бүгін Алматы жұртшылығы қазақ футболының аңызына айналған Сейілда Байшақовпен қоштасты. 73 жасында бақилық болған футболшымен қоштасуға кезінде бірге доп тепкен командаластары, туған туыстары, дос-жарандары, бапкерлері мен Қайрат футбол клубының тәрбиеленушілері келді. Қаралы жиында марқұмның жақындарына мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев жолдаған көңіл айту хаты оқылды. Сондай-ақ халықаралық УЕФА, ФИФА ұйымдары басшылары да көңіл айту хаттарын жолдаған. Совет одағының сборная деген командаға ойнап өте бір қазақты атын көтерген азамат еді. Қарапайым, мейірімді азамат еді. Кетіп қалатын біз білмедік. Қазақстан футбол тарихы, Қазақстан тарихында бізде Сейілда Икрамұлы қалып отыр, Тимур Сегізбаев қалып отыр. Енді бұл кісілердің еңбектері өте зор. Сейілда Байшақов ұзақ жылдар бойы Алматылық Қайрат футбол клубының капитаны болды. КСРО ұлттық құрамасында ойнады. КСРО және халықаралық спорт шебері. Қазақстанның еңбек сіңірген жаттықтырушысы атанды. Спорттық мансабын тәмамдаған соң да ел футболы үшін аянбай еңбек етіп, жас спортшыларды тәрбиелеуге атсалысты. Әріптесіміз телеоператор Ерболат Қуанышевтың қызы Аделияға көмек қажет. Туғаннан бір құлақ естімейтін бүлдіршіннің күрделі отасына 100 мың доллардан астам қаражат керек. Дәрігерлер операцияны жеделдетпесе сау құлағы да естімей қалу қаупі бар екенін айтады. О, жарайсың қызы. 6 жасар Аделияның арман асқақ. Соның бірі өзі қатарлас балалармен асыр салып бір ойнау. Алайда бір құлағының жоқтығынан ес біле келе ыңғайсыздана бастаған. Қазір балалық шағының көбін ауруханада өткізіп жүр. Ата-анасы барын салып отаға қажетті соманы өздері жинауға тырысқанымен қомақты қаржын табуға қауқар жетпей отыр. Амал жоқ. Халықтан сұрай бастадық. Мемлекетке жүгіндік, документтер тапсырдық. Өкінішке орай ол жақтан енді ешқандай көмек болмаған соң қарапайым халықтардан көмек сұрап, осы бір жылдың үстінде Аллаға шүкір көп нәрсе істедім. Соның арқасында 23 миллион теңгедей жиналды қазір. Бірақ әлі де оның жартысын жинау керек, бірақ енді не істерімді білмей отырмын. Қазір әлем бойынша құлақ түстінің сүйегі туа бітті жабық адамдарға ота жасайтын маман тапшы. Елімізде де мұндай мүмкіндік жоқ. Аделияның ата-анасы барлық клиникаларды салыстыра келе таңдауы америкалық дәрігерге түскен. Оның жұмысының нәтижесін отандық мамандар да жоғары бағалап отыр. 5-6 жылдың ішінде жасанды есту жолы құлақтың қалқаншаларына ешқандай мін жоқ, бәрі жабылғанда жоқ, есту қабілетінде қалпына келтірген басқа дәрігерлерге қарағанда. Әйтпесе бүкіл әлемде бар 3-4 санаулы дәрігерлер бар. Мысалы, уақыт өте келе 3 жылдан кейін, мысалы 1 жылдан кейін тесікте жабылып қалады. Уақыт өте келе Аделияның сау құлағы да нашарлап барады. Қазір есту қабілеті 75%-ға төмендеп кеткен. Үміт көп. Алайда уақыт тапшы болып тұр дейді әкесі Ерболат Қуанышев. Бұл операцияны жасамасақ, екінші құлағы да естімей қалу мүмкін болашақта. Себебі тағы да холестотома деген нәрсе дүние бар. Мысалға ірін ішіне толып кетіп, ары қарай миға кетіп қалып атса, ол, яғни оны ары қарай айтқым деген медицина керек. Ол өте ауыр қайғылы жағдайға да келтіруі мүмкін. Ата-ананың ендігі бар уайымы қажетті соманы тезірек жинау. Америкалық дәрігерден былтыр шақырту алған. Жыл сайын отаның құны да өсіп барады дейді. Өткен жылы 99 мың ақш доллары болса, биыл 105 мың долларға өскен. Қуан Нұрақын, Азамат Кенжетаев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Алматы. Әзірге айтарымыз осы. Жаңалықтарымызды экрандағы QR код арқылы Telegram арнамыздан оқи аласыздар. Ұлттық арнадан ақпарат күтіңіз. Алда ауа райы болжамы. Армысыздар, студияда Жанерке Мұса, назарларыңызға 14-ші шілде жұмаға арналған ауарай мәліметін сынам. Солтүстік өңірдің басым бөлігінде күн ала бұлтты, Петропавл мен Қостанайдан азаға ойнап жаңбыр жауады. Сынап бағанасы Петропавлда күндіз 29 градус, түнде 19. Қостанайда күндіз 22 градусқа дейін көтеріледі, түнде 16 градус жылы. Көкшетауда да өткінші жаңбыр, ауа температурасы күндіз 28, түнде 18. Павлодарда күндіз 33 градус ыстық, түнде 25 градус жылы болады. Орталыққа тоқталсақ, Қарағандыда күн ала бұлтты, Жезқазғанда күн күлімдейді. Ауа температурасы Қарағандыда күндіз 31, түнде 24. Жезқазғанда күндіз 29 градус, түнде 20 градус жылы. Өскеменде найзағай ойнап жаңбыр жауады. Семейде күн ала бұлтты. Ауа температурасы күндіз 37-36, түнде Өскеменде 20, Семейде 21 градус жылы.
Батыстың басым бөлігінде күн ала бұлтты, Орал мен Ақтөбеде найзағай ойнап жаңбыр жауады. Сынап бағанасы Оралда күндіз 21 градус, түнде 15 градус жылы. Термометр бағаны Атырауда күндіз 30 градусқа дейін көтеріледі, түнде 19. Ақтөбеде күндіз 22 градус, түнде 16. Ақтауда күн ала бұлтты, сынап бағанасы күндіз 24 градус, түнде 21 градус жылы. Оңтүстікке қарай ойсақ, ауа температурасы Талдықорған мен Қонаевта түнде 24, Талдықорғанда күндіз 37 градус ыстық, Қонаевта күндіз 41 градусқа дейін көтеріледі. Қызылордада күн ашық, күндіз 34 градус ыстық, түнде 24 градус. Термометр бағаны Түркістанда күндіз 39 градус ыстықты, түнде 29 градус жылы болады. Таразда күндіз 37, түнде 26 градус. Мегаполистерге келсек, Шымкент пен Алматыда күн ала бұлтты. Сынап бағанасы Шымкентте күндіз 37 градус ыстық, түнде 24. Алматыда күндіз 33 градус, түнде 21 градус жылы болады. Астанада найзағай ойнап жаңбыр жауады. Күндіз 31 градусқа дейін көтеріледі, түнде 21 градус жылы. Назарларыңызға рахмет. Жаздай жадырап, күндей күлімдеп жүріңіз.